Атырау облысында бірнеше күннен бері автогаз тапшы. Қазір облыс орталығындағы газ құятын бекеттердің көбі жабық тұр. Ал кейбірі сұйытылған отынды тек талонмен сатып жатыр. Автогаз бар деген жанармай бекеттерінің өзі сұйытылған отынды белгілі мөлшерде шектеп сатуда. Соның салдарынан жүргізушілер бекеттерінің алдында ұзын сонар кезекке тұруға мәжбүр. Ал салаға жауапты энергетика басқармасындағылар болса, бүгіннен бастап барлық бекеттерге сұйытылған газ беріліп жатыр деп бейқам отыр. 20 күннен бері мұнайлы өлкеде газ жоқ көлігіне газ құрылғысын орнатқандар қаланың әр түкпірінен сұйытылған отын іздеп сандалып жүргендерін айтады. Дінгелері құрған жүргізушілер талонмен беріліп жатқан жанар жағармай бекеттерінде сағаттап ұзын сонар кезекке тұрып жатыр. Оның өзінде әр жүргізушіге тек 20-25 литр ғана беріледі. Сол мен түсінбейм, неге олай газ болмай жатыр? Шамамен жарты сағаттай болды. Өйтіп мен ана элеватор жақта газ апарып болды, 3 сағат тұрдым мен онда. Қазір келдім, бір жарты сағаттай болды газдың жоғына. Бірақ бір демалыстай болды. Ал энергетика саласына жауапты шенеуніктер бұған мұнай өңдеу зауытындағы құрылғының істен шығуы себеп дейді. Әрі бүгіннен бастап барлық бекеттерге сұйытылған газ берілді, енді тапшылық болмайды деп сендірді. Атырау өңдеу зауытта каталитикалық крекинг қондырғысы кенеттен аяғысты жұмыстан істен шығып, қондырға бойынша күрделі жөндеу жұмыстар жүргізілген болатын. Өзінің ресми ақпаратына сәйкес қондырғыны іске қосу бүгінге жоспарланды. Соған сәйкес қондырғыны іске қосу жұмыстары жүргізіліп, бүгінгі күннен бастап сұйытылған мұнай газы босатылуда, қала және аудандар бекеттері иелеріне таратылуда. Жалпы тапшылық көзі жоқ. Дегенмен әкімдіктегілер мәселе толық шешілетініне өздері де сенбейтін сыңайлы. Өйткені егер жағдай тағы қайталанса, онда көрші облыстан жеткізу жағын қарастырамыз дейді. Жұлдыз Леуха, Нұрбек Шайден, Информбюро, Атырау облысынан.